Так, о, так, өзім ашып алуым керек екен ғой. Қаладан келе жатқаннан бері жабы слишком суық екен ғой. Так, Аликтің машинасын мініп алып, ауылға да келіп қалдым. Так, жаймен, жаймен, ей, жаймен, жаймен бар, жаймен барайын. Так, өйстіп, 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 өйстіп. Мына бандиганның несі қатып жатыр ғой. Так, өйстіп қойшы. Ана жақта не болып жатыр, е? Так, мынау немене? Тоқташы, қарайын. Е, мынау, мыналар неғып жүр мына жақта? Скорый, полицейский неғып жүр мына жақта? Так, тұр ғой, ә, тұр екен, болды. Есік ашық тұрған, тонап кеткен жоқ па деп жатқанмын. Так, көрдім зат. Так, барайыншы мен. Аналар неғып жүр екен мына жақта, біздің, менің ауылымда? Не, че там, қалайсыңдар? Еу, че там, Бәдірбек, қалайсың? Йо, жақсы, браза, өзіңіз ше? Жақсы. Не болып жатыр мына жақта? Короче, бұл жақта кеше түнде бір адам өлтіріп кеткен. Ойбай, қан ғой мына жақтың. Я, сен, Ерназар, мен неғылып өлтіргенін біліп қойдың ба, не? Е, жедел, неғып өлтіресің, е, маньяк? Йо, мен оны әшейінде өлтірмедім. Ол менің жұмысына ақшамды бермей қойып, мен жұмыстан шығарып жүр, ауылдан қуамын деді. Ей, қумай, не, соған бола мэрді өлтіру керек пе еді? Мынадан шығайын мен. Достар, короче, бірдеңесін тауып, мынан шығып кет, кейін көрісеміз.